Мынау енді соңғы кезде шыққан өте бағалы кітаптар, мысалы Абайдың энциклопедиясы, Абайдың 150 жылдығына арналған Мұхтар Әуезовке байланысты энциклопедия, Қорқыт атаға байланысты энциклопедия. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз Баян Бораш Тәліпұлының үйінде 10 мыңнан аса кітап бар. Ол кітаптарды жарты ғасырдан астам уақыт жинаған. Мұнда қазақ, орыс және шетел классиктерінің шығармалары, сондай-ақ әлемдік энциклопедиялар да жетерлік. Енді кітап адамның байлығы дейді ғой. Мен енді малдан онда байлық капитал ештеңе жоқ. Менің байлығым осы кітап. Әдейі мақсат қойылған жоқ. Кітапхана құрайын деген. Өз-өзінен былай жиналды. Баяғы студент кезден бастап. Мен жаңа историко-филологический, тарих-филология факультетінде оқыдым. Бізде ол кезде қазіргідей ксерокопиялық түсіретін онда ештеңе жоқ, құралдар тек кітаптан оқу керек, кітапханадан оқыдық. Сосын қолымызға бір тиын-тебен түссе, кітап дүкеніне барып, ол кезде кітап мол түсетін еді. Тиражда көп болатын, сосын кітап алатын едік. Баян Тәліпұлы 25 жылдан бері Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде қызмет етіп келеді. Ол сабаққа дайындалу барысында өзі жинаған әдебиеттердің көп көмегі тигендігін айтады. Студенттері де, тіпті кафедра оқытушылары да ұстаздан кітаптарын алып тұрады. Мына бөлме тар болғандықтан екі қатардан қоямын кітапты, ол шын мәнінде дұрыс емес ол. Сосын көптеген журналдар, орталық кейде Москваның журналдарын оның сыймай анау «Наука жизни» роман газеті дегенде оған ана менің бөлмемде тас үйде тұр. Ұстаз қазақ және орыс әдебиетін сүйе оқиды. Оқытушы болғандықтан бұның бәрі негізінен оқылған ғой. Сондықтан мен жата жастанып көп оқымаймын да, бәрі менің жадымда бар. Кейбір былай жаңғырту керек болса жадымда, адамда мысалы кез келген кітап материал менің тақырыма байланысты алып қарап оқиды. Баян Тәліпұлының үй кітапханасында өзі жазған кітаптары да бар. Ол 5 монографияның, 4 оқу құралының авторы. Биыл ұстаздың 2 кітабы жарық көрді. Оның бірі қазақ фольклорындағы хандар бейнесінің көріністері деп аталса, екіншісі хандар тұлғасы авторлық әдебиетте деген атпен жарыққа шықты. Әлия Әбішқызы, Алтынбек Даутов, Арайлы таң.